Бейімбет Майлин Шұғаның белгісі әңгімесі арқылы өзінің қалай үйленгенін көрсеткен. Ол өз кейіпкері сияқты ауылда мұғалім болып жүргенде үйленбек болып қыз іздейді. Бірақ таңдаған қыздары оның әке-шешесінен ерте айырылғанын біліп, шаңырақ құруға келіспейді. Артынан Күнжамалды ұнатып қалады. Оған үйленейін десе, қалың малы болмады. Сөйтіп, біраз жүріп қалады. Арада 3 жыл өтеді. Бұл 2 жас үшін үлкен сын болды. Күнжамалдың әкесі қызының жүдеу көңілін байқайды да, малы құрысын, қалыңдығын алып кетсін деп хабар береді. Алайда Бейімбет қарбалас жұмыстардан шыға алмай, біраз уақыт өткізіп алады. Ақыры сәті түсіп, қыстың қыраулы күндерінің бірінде қалыңдығын алып кетеді. Бейімбет Майлин өте қарапайым адам болған, дүниеге қызықпаған. Оған бір оқиға дәлел. 1926 жылы жұбайы екеуі ауылға қыдырып бармақшы болады. Алайда би ағаның қолы тимей бөгеліп қалады. Күнжамал өзі барады. Ол кезде Майлиннің қаламақы көбірек алған кезі еді. Күнжамал жарымның көңілін көтерейін деп ауылға келе сала пәуескеге арба сатып алады. Бұдан бөлек құлынды бие, сиыр, қой, тіпті жиһаз алып, шөп шабатын арбада алып қояды. Осыны жеткізейін деп отағасына хат жазады. Хатты оқыған Бейімбет Майлин қатты ашуланады. Бұл не деген масқара? Мені саудагер деп ойлап жүрсің бе? Анау дүниенің бәрін құрт, жұртқа тарат, сат деп жауап жазған екен.